Семейде Ресей Федерациясы министрлігінің азаматтық өртке қарсы қызмет академиясында оқып жатқан студенттің атанасы ұлдарын үлгілі етіп тәрбиелеген үшін академия жетекшілігінің алғыс хатымен марапатталды. Ресейлік білім ордасының үшінші курсында білім алып жатқан жас жігіт осы уақыт аралығында өзінің белсенділігімен және үлгілі қызметімен көзге түскен. Курсанттың атанасына алғыс хатта Семей қалалық төтенше жағдайлар басқармасының басшылығы табыс етті. Әділжан Жолбозықовтың атанасын төтенше жағдайлар жөндегі басқармаға арнай шақырды. Кездесу маңызды әрі әсерлі өтті. Атанаға ұлдары оқып жатқан Ресей Федерациясы министрлігінің азаматтық өртке қарсы қызмет академиясының жетекшілігінен алғыс хат табысталды. Бұл әр атана үшін үлкен марапат, дейді курсанттың анасы Айман Жолбозықова. Оның айтуынша, ұлдары офицер болды армандайтын, алайда мақсатына бірден емес, біршама қиындықтан өтіп барып қол жеткізген көрінеді. Бірыңғай ұлттық тестілеуден өте алмады. Бұл біз үшін үлкен соққы болды. Мектепті жақсы бітірді. Дұрыс жолды сілтеуге тырыстық. Әскерге барамын дегенде бетінен қақпадық. Сарыөзек гарнизонында борышын өтеп шықты. Бұдан кейін Алматыдағы әскери инженерлік институтқа түсіп көрді. Бір бал жетпей, оған да түсе алмай қалды. Жолым ашылмай ақ қойды деп жабырқағанда, шығар белестерін әлі алда дейтінмін. Әскерден кейін бозбала Көкшетау техникалық институтына түседі. Ерекше көзге түскендердің бірі ретінде ол Мәскеуде оқуын жалғастыруға мүмкіндік алды. Қазір Әділжан Ресей Федерациясы төтенше жағдайлар министрлігінің азаматтық өртке қарсы қызмет академиясының үшінші курсында оқиды. Оқуда жоғары нәтижелер көрсетіп, академия өміріне белсенді қатысатын жауапты және мақсатты курсант ретінде түрлі марапаттарға ие болуда. Надеемся, что данный курсант достигнет. Бұл курсант жоғары нәтижелерге қол жеткізіп, өзінің алғашқы лейтенант атағын алады деген үміттеміз. Үлгілі офицер ретінде ол өскелен ұрпақ пен болашақ офицерлер үшін үлгі болады. Жалпы алғанда оның бойынан, қазірде көпшіліктің бойынан табылмайтын қабілеттерді көруге болады деп үміттенеміз. Айта кетерлігі, Әділжан Жолбозықов мұндай жоғары марапатқа ие болған жалғыз курсант. Әзірге оның атанасына берілген алғыс хат Шығыс Қазақстан облысында мұндай тұрғыдағы алғашқы марапат болып саналады. Гүлназ Қаукен, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы.